Көке, не ағып жүрсіз? Такси керек емес пе, інім? Керек емес қой. Онда пошел нахуй құран еқай. Тиктоктың ар жаққа барып билейін. А, жүреміз ба? Ха, мына қазір бітейін. Болды ма сонымен? Болған жоқ әлі. 3 баллон табу керек ар жағына. Баллон жоқ қой. Ұрлап атқан жоқпыз ба қазір? Ой, жеңше, сәл күтсеңші, мына жөндеп жатырмын ғой менен. Ой, жеңше. Кетті ма? Кетті. Үй құтылмасаң болмайды, ақшаңды бермейді бәле. Сен кім баласысың? Сол кісінің баласымын ғой. Ой? Иә. Мамаңды шақырып кел бар, бірге қайтамыз, е? Жүр, тегін апарам ғой. Осы жерден су пу алам дейтін болсаңыздар, абаңыздар. Сыртқа шығам дейтіндер болса, шығып алыңыздар. Мен одан кейін тоқтамаймын. Оу. Түсіп, я. Жеңше, сіздер сол жерде қап кеттіңіздер ма? Машина кетіп бара жатыр ау деп қарамайсыздар ма, сәле? Болды, қазір сол жерде тұра беріңіз, жолдың шетіне шығып тұрыңыздар қазір. Ау, ап кетпеймін, қағам қазір бәріңізді. Күйдірдіңіздер ғой, әбден мініп алмайсыздар ма сразу? Ой, інім, қазір жағдайды жақсартып алдық қой. Алаш Про дейтін таксопаркқа тіркеліп алдық. Рахат екен, сендер де тіркеліп алыңдар, если что. Кәдімгі байге ойнатып тұрады. 500 мың теңгелік бір адамның несиесін жауып береді әйтеуір. Рахат ана жерде. Машина алып алсаң, вообще көп ақша табасың деп отыр ғой. Сонда не істеп жүрсіз? Пол жуып жатырмын ғой аяқта қазір. Машина жүрмейді ғой, бұл жүрмейді ғой. Тек сүртіп жатыр. Әпші? Әпші? О, әпші. Мейрамыңызбен. Бүгін сіздердің мейрамдарыңыз. Біз ішеміз. Соны тойлаймыз. Сіздердің құрметтеріңіз үшін, сіздердің аттарыңыз үшін. Десе, ап қойдым ғой мен бірақ. Сенің бірінші рет залға келген досың. Ей, не істеп тұрсың? Қолға ғой, қолға. Барынша қол, білектер мықты болу керек. Бауырым, кеш қол өсіп керек. Азы жоқ, мықты екенсің. Сен кеш, бауырым. Кеш, кеш, кеш. Ке, ке. Қай жылғысыңдар, брат? 2008. 2008. Өу, бергеш, өу. Ей, тартасың ғой? Тартмайды, брат. Өу, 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 точно көтере аласың ба? Ей, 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 мына не болды? Ей, тұр. Родной, осы жыл бар ғой, 12 ай емес, 13 ай болады екен ғой, прикинь. Қумаш. Еркекше календарда істейтін братаным айтты ғой маған ше. Еще OneFit-тан 12 айға андай абонемент алсам, бір ай қосып берді, прикинь. Е, не істеп жатсың? Братан, мына гантель ғой, потолок мына жаққа пайдалы да. Жағын шығарады астын. Подбородок болмайды. Тренер, не болды? Тағы бір рет лап ұрып көрсем болады ма? Давай, давай, берші, берші аттың маған. Рахмет. Кел. Арт қолды шығар. Е? Арт қолды шығар деймін. Ха, болды, тренер. Қалай? Шықты ма? Арт қол. Тренер. Кірші. Тренер. О, мына баня қызып тұр екен мынаны. Пеш жағыңдар, ана резинка аяқ киімдерді салсаңдар ше. Қыздырыңдар мына жерді. О, міне. Кәм балам, артқа қара, арқаңды жүріп жіберейін. Міне. О, алға қара. О, міне, болды, шыға бер. Қазір мен де шығам. О, міне баня. Болды. Кір сабынды алып, үстеріңді езетіріңдер, жай ма? Мен сендердің кірлеріңді жуып алайын. Мынаны қара, қап-қара болған ғой мынау. Ана баняны ысыңдаршы, пеш жақсаңдаршы, астына резинка баллондарды салсаңдаршы. Ысымай жатыр ғой. Жүрек қысылып кетті ғой. Жуса жу үстіңді. Кәне кір сабының. Жоғалттың ба? Айуан ау. Ұстап отырсаң жаны бар адам ұқсап. Бұтың астын көр ана кір сабынды ал да үстіңді ез. Түсіріп алып қоя бересің, түсіріп алсай ананы. Ал жаның бар. Жылама, жылама. Үстіңді ез. Албасты. Азаннан кешке дейін жүгіріп ойнақтап жүресіңдер, анаңға қап-қара болды сулардың. Албастылар.